кофеде бар бүйректі инфекция мен тастан қорғайтын сусындар бүйрек денсаулығының басты кепілі тек су ішуді ұмытпау керек сұйықтық жеткіліксіз болса денсаулық нашарлай бастайды бұл туралы доктор питер мақаласында жазылған адам ағзасы орта есеппен 65% судан тұрады бүйрек біздің денемізде оның реттелуіне жауап береді егер осы маңызды ағзадағы проблемалардан аулақ болғыңыз келсе не ішіп не жеп жатқаныңызды қадағалауыңыз керек бұл белгілі бір тыйымдар мен шектеулерді ғана білдірмейді мысалы кейбір сусындар керісінше бүйрекке өте пайдалы болуы мүмкін су бүйрек үшін ең қарапайым және сонымен бірге ең маңызды сусын кәдімгі таза су медицина мамандардың айтуынша ерлерге тәулігіне шамамен 13 стакан сұйықтық қажет ал әйелдерге дененің қалыпты жұмыс істеуі үшін шамамен 9 стакан қажет суды жеткілікті мөлшерде ішсеңіз бүйрек қалыпты жұмыс істей алады олар минутына жарты стакан жылдамдықпен қаннан қалдықтар мен артық суды келтіреді сонымен қатар бүйрек қанды сүзгіден өткізгенде олар қандағы натрий кальций фосфор және калий балансын реттейді бұл жүйке жүйесі мен бұл еттерінің қалыпты жұмыс үшін өте маңызды Мөк жүйдек шырыны бұл сусын суыққа қарсы және қуық инфекциясынан құтылу үшін тамаша өнім оның осында шипалық қасиеті бар екенін ғылыми дәлелденген The Journal of Nutrition журналында жарияланған зерттеулердің метаталдауы қайталанатын зәр шығару жолдарының инфекцияларына бейім әйелдер мүгжидек шырынын ішкеннен кейін немесе мүгжидек сығындысын таблеткаларын қабылдағаннан кейін ауру қаупін 26%-ға пайызға төмендете алатынын көрсетті диетолог венди базилияның айтуынша мүгжидек шырыны бактериялардың зәр шығару жолдарының шырышты қабығына жабысып қалуынан сақтайды және олардың зәрмен шығып кетуін қамтамасыз етеді сонымен қатар мүгжидек шырынында күшті антиоксиданттар болып табылатын полифенолдар бар лимон суы көптеген дәрігерлер күнді бірнеше тамшы лимон шырыны қосылған бір стакан таза сумен бастауға кеңес береді америка құрама штаттарының ұлттық бүйрек қорының сарапшыларының пікірінше мұндай сусынды ішу ең көп таралған бүйректегі тас түрі кальций негізіндегі тасты кетіруге пайдалы болады өйткені бұл цитруста бүйрек тастарын түзетін кристалдардың өсуі мен басуға көмектесетін қышқыл бар кофе иә yeah. сіздің сүйікті таңғы сусыныңыз бүйрекке де пайдалы болуы мүмкін жақында kedнеy international reports журналында зерттеу жарияланды оның авторлары кофе ішетіндердің бүйректің жедел мен кенеттен бүйрек жеткіліксіздігінің даму қаупі 11% төмен екенін анықтады сондай ақ талдау тәулігіне 2-3 кесе кофе ішетіндерге бұл одан да төмен екенін көрсетті деп жазады минералды су жақсы қызанақ шырыны зиян уролог рустам блатоковтың айтуынша дұрыс тамақтану және сусын ішу режимі сізді бүйрек тастарынан 100% қорғай алмайды дегенмен тәуекелдерді азайту үшін ішпеу керек сусындар бар мысалы ер адамда аксалатты бүйрек тастары болса қызанақ шарының ішуге болмайды Өткені жеміс қышқылдарының артық болуы тастардың өсуіне және несеп құмының пайда болуына жағдай жасайды бірақ минералды суды бүйрекке пайдалы сусындардың бірі деп санауға болады балатоков айтып өткендей мұндай сусында ішектің де зәр шығару жолдарының да жұмысына пайдалы әсер ететін микроэлементтер бар ең бастысы минерализациясы төмен сусынды таңдау қажет денсаулығыңыз мықты болсын